Кешарық эфирде астарлы ақиқат. Жаңа маусымда бәр жаңа студиямызбен қоса бағдарламамызға келген кейіпкерлер де өзгеріп жатыр. Күні кеше қара қатын қолтық шаш болып келген тараздық келіншектің гүлденген гүлнар болуына атсалсамыз деп уәде беріп едік. Айтылған сөз, атылған оқпен тең. Ендіше мына орын өзінің өзгерген қожайынын күтіп тұр. Алдымен өткенді еске түсіріп алайық. Тик-токта танымал болып, трендке шығу үшін тұрпайлыққа барған тараздық әйелге көптің сұрау бойынша бағдарлама арнаған болатынбыз. Бір басында бірнеше есім бар тараздық тик-токшыны фолловерлері қарағатын қолтықша шолы дала қатыны деп таниды. Оның аккаунты бір айда 1 миллионнан астам қаралым жинаған. 38 жастағы келіншек жайланғыме бүгінде 30 рулы елге тарап жатыр. Бағдарлама барысында оның азан шақырып қойған есімі Гүлнар екенін білдік. Ал шын есіміңіз кім? Шын есім азан шақырған Гүлнар болып табыласың. Қарағатын қолтық шаш ерсі видео түсіріп хайпқа әдейі барғанын жасырмады. Подписчик жинау болды да, бар мақсатымшы. Егер ана әшін обычный әдемі болып түссең, ешқандай подписчик жиналмайды да, елге де жаңа ерекше стиль керек та. Сарапшылар Гүлнардың лақабатын да, затын да сынға алды. Қара қатын қолтық шаш, мен мынаны даже айтқым келмейді, тәте. Шыны керек, хайп үшін дейсіз, бірақ бізден кейінгі мысаға жастарымызға не үйретеміз? Арзан заттың жарнамасы жақсы болады. Хит болып кетем деп, ит болып кетіп жүргендер көп. Қалай өтімді айтылған, не? Хит болып кетемін деп, ит болып кетіп жатқандар. Қара қатынның бие деп бие біреуге ұнаса, өзгелердің өзегіне өкініш ұялатты. Бірақ жеңілтек мінезбен жалған образды желкенеткен жанның өз жарасы бар болып шықты. Осы студияны пайдаланып, алимент төлемей, өзінің баласына көмектеспей жүрген сол кісіге бір сәлем айтқыңыз келмей ме? Жоқ, керек емес, оны өмірімнен общем ұмытқан. Балама да кемек қойсын айтарым, сол баласын мойындамай кеткен адам. Маған бала керек емес деп сыртқа тепкендей болды да, алиментті төлемеймін, осыдан мен сотқа берсең, өз өзіме қол жұмсаймын, вообще үйден кетіп қаламын деп өзін шешесін қорқып кетіп қалған. Сондықтан сіз ешнәрсе талап етпейсіз бе? Жоқ, ештеңе талап етпеймін. Өзім асырап жеткізем балам. Қалың көрермен тұңғыш рет қара қатынның анасымен танысты. Құмырхан Батырбаева күйеуі мен баласының психологиялық ауытқуға ұшырағанын айтып, студияда көз жасына ерік берді. Әкем ауырады ғой, екінші группа, арқасы бар. Ағам сол кісіні қарайды да, қасында үйленбей, соның қасында қарап жүр. Арқасы бар дегенде қалай түсінеміз? Енді жын басып кеткенде сол медициналық қызметкерлердің қойған диагнозы нақты қандай, сіздерге белгілі ме? Психбір нәрсе жоқ, білмеймін әйтеуір. Өмір бойы психбольницада жатып, бір ай үйде болады, бір ай больницада жатады, бір ай үйде 38 жыл болды. Соны шыдап, баламды нервный болып кетті. Жыламаңыз апа. Жұмысы жүрген жалғыз бастана шарасыздықтан шала іске барып, жеңіл ақша табуды көздеген. Өмірі күреспен текетіреске айналған Гүлнарға сарапшылар жаңа өмірге қадам басуына қолғабыс танытатындарын айтты. Жан дүниені орнына келтіру үшін мен Гүлнарға көмектесейін, маған келсін. Көмектесеміз, Құдай қаласа, видеодан болсын, би жағынан болсын. Тек жыламаңыз апа, иә, күліп жүріңіз. Осы бағдарлама біткеннен кейін толық үйретіп, келесі бағдарламада біздің Гүлнар билеп шықса. Иә, бір костюм киіп. Гүлнар да өз кезегінде өзгеруге дайын екенін айтып, студияда уәдесін берді. Өзгеремін деп уәде беріп жатырсыз. Біз сізге бір емес, бірнеше бағдарлама арнайық. Келесі бағдарламада біз қара қатын қолтық шаш емес, жаңарған, жаңа Гүлнарды көрейік. Біздің студиямыз жаңа, сіздің өміріңізде жаңа болсын. Дайынбыз ғой. Кеше өткен бағдарламада қара қатын қолтық шаштың қарабайыр тұрмысын көрсеттік. Тик-токтағы туындыларын тәтпіштеп талқыладық, ерсі қылығының құпияларын аштық. Ал енді бүгінгі бағдарламада қара қатын қолтық шаш гүлденген Гүлнар болып өзгереді. Оны көретін әрине көз керек. Гүлнардың жаңару жандану жолын біз оның ішкі жан дүниесіне үңілуден бастаған болатынбыз. Психологтың қабылдауында болған кейіпкеріміздің енді өмірге және ең басты өзіне деген көзқарасы өзгерді ме? Мұны сұрап білейік. Студияға психолог Күлмаш Елшібаеваны шақырамын. Қошеметімізді аямайық, өйткені Гүлнармен
біраз уақыт жұмыс жасаған біздің психологымыз, әріптесіміз Тілмаш ханым Астарлы Ахаттың студиясында бүгін. Бүгінгі төрімізден орын алсаңыз, я, Тілмаш ханым. Тілмаш ханым, әдетте сарапшылар қатарынан орын алатын едіңіз. Бүгін сіз де біз үшін кейіпкер болып отырсыз, өйткені шын мәнінде қара қатын қолтық шаш деген атаумен танылған арумен өзіңіз жұмыс жасадыңыз. Қалай, қиын болды ма? Енді бұрыннан тәжірибеміз бар болғандықтан онша қиын болған жоқ әрине, но бірақ та келіншектің бойында ұяңдық бар. Жалпы сіздің қабылдауыңыздың қалай өткенін қазір біздің көрермендерге де көрсетейік, сондықтан да экранға назар аударуларыңызды сұраймын. Мағаш үй, бау бақша, ағаштар салыңыз, арасына үйді қай жерге саласыз, адамды қайда саласыз, солай. Мынаның астына, адамның астына олай емес, мына А4 қағазын толтырасыз, жалпы. Иә, өткен хабарымызда Гүлнар сурет салғанды жақсы көремін деген болатын. Яғни бұл бір психологиялық әдістеме ғой, иә? Проекциялық тест қой, диагностика жасап жатырмыз қазір. Шкаламын одан ары білу үшін. Ол не ой? Әкемнің ауырулығын пайдаланып, ауылдағылардың бәрі мысалы бізді басынады, мазақ қылады. Мектепте де мен өршім ел қатарлы адам құсап оқымадым, кейін болмады кедейшіліктен. Ауылдың бәрі аурудың қызы деп мазақтап мені. Мектепте қыздарын өз жылатып, қоспайтын мендер. Жалғыз өзім жүретін, сөйлемейтін, үндемейтін. Өйткені сөйлей бастап, күле бастасам, саған не жоқ дегендей маған қарайды. Кетші бар деп балалардың өзі итеріп кететін мен. Сондықтан мен өз өзім елдермен төмендеп, түрім жаман, аурудың қызы деп санаған сайын мен өзімді. Одан сайын төмен санап жүре бердім. Өзім бір жоғары ұстайын десем, болмайды. Сәл жоғарылып ұстайын десем, елдер соны көрсетіп береді маған өзім кім қайдан шыққан. Бетке басып? Иә, бетке басып өмір бақи. Содан кейін мен өзімді жеп көріп кеттім. Яғни бұл неге деп сіздің жүректегі жаңағы психологиялық жарақат. Енді осыны алыңызды, осы қағазды ала қойыңыз, қолыңызға рахаттанып. Сіз яғни бойыңыздағы негативті жойып отырсыз. Бойыңыздағы негативті жойып отырсыз. Ол негатив сізде бойыңызда қалмау керек. Кәдімгідей рахаттанып тұрып басыңыз. Бүгін біздің студиямызда Гүлнардың анасы апа не болды? Неге көзіңізге жас алып? Жүрек бағады қызыма. Неден көңіліңіз босады? Қызыма жүрек бауырып. Неге? Қызым көп. Көп жыл қиналдық бәріміз отбасымен. Сол жүрек бауырып денсаулық жоқ. 38 жыл болды. Айтыңызшы, мынау әкемнің ауырғаны үшін мені кінәлат деп жатыр қызыңыз. Сонда кім оны айыптады? Неге? Қызыңыз кіп кішкентай, қаршадай. Сіз әрине осы барлық жүкті өзіңіз арқалап, қызыңызға сөз тимесін дегенге талпынған шығарсыз. Иә, бітті. Көп уақыт қорғауға тура келді ме? Иә, көп, көп жыл. Гүлнар өмірге келгеннен кейін әкесінің бойында қандай өзгерістер болды? Өзгеріс болған жоқ, сол, одан сайын күшейіп. Ол кезде ауру асқынып жатқан кезі ме еді? Иә. Ауруға не себеп болды? Дәрігерлер не деді сізге? Дәрігерлер псих арқасы бар, ешқандай диагноз қойған жоқ. Пожизненно так пойдет, не вылечится деп айтты. Одан кейін қазақи емге жүгінген кездеріңіз болды ма? Барды, апарайық деп едім, оған көнген жоқ. Енді әкесі, Құдай рахмет қылсын, қайнатам молда болған ғой. Мен молда боламын, сендер маған ақыл айтпаңдар деп. Бізге бәрімізге бала шағамен ұрсып, кейде балтамен шығады шалым. Немен? Қайнатаңыз сонда сізге ұрысты ғой, ә? Жоқ, мен өзім шалым, жолдасы. Бұлайша айтқанда, кішкентай ғана өмірге енді келген Гүлнар әкесінің мойнына асылып, еркелей алмады ғой. Иә, сол кішкентай қызын жақсы көретін, ерекше. Сөйлесетін бе? Иә, кейде өз білмей қалатын, кейде одан ақылды адам жоқ. Өте оңын адам ғой. Ал сіз?
қызыңызға көрісуге, әкесімен сөйлесуге мүмкіндік бердіңіз бе, әлде қорқатын ба едіңіз? Қорқатын, қорқатын. Үшті білем ғой ол, постоянно балтаны, пиала, шайник болсын, пышақ болсын, тағып жүрем. Лақтырып жіберуі мүмкін ғой, әлде? Да, өз білмей қалады, ауыр ғой енді. Постоянно тағып жүрем, тұрыстан келем, қарасаң, стонды пышақ жатады, балар болады, не ұмайды ғой. Келем балтаны тық қойым, пышақтығына қайшы бар, қай жерде острый нәрсе бар, бәрін тығып жүрем постоянно. Яғни қазіргі таңда бөлек тұруыңыздың басты себебі осында ғой, иә? 10 жыл болды бөлек тұрған. Өйткені сіз өзіңіздің балаларыңыз. Балам шалып рұқсат берді, барлық демалып қалайсыз. Енді айтыңызшы, Гүлнар психологта болған сұхбатында сол ауылдықтар, кластастарын барлығы да бетіме басып айтты дейді. Айтты, рас ол. Көшеде өтсе де мазақтайды. Менде айтады, қызыңыз ауру, не шалыңыз ауру, тентек деп. Енді бұл жерде бір тағы да бір ашылмаған сыр бар сияқты. Оны мына отбасы мүшелерімен бірге отырып, оларды жеке-жеке кеңеске тартып сөйлесу керек еді. Оған тек Гүлнармен ғана. Гүлнар енді екі рет келді маған. Гүлнарға қазіргі таңда интернет желісінде тұқым қуалаушылықпен осы ауру берілген бе деген сұрақты жиі қойып жатады екен. Жиі қойып жатыр, мен де ойладым. Және менің ойымша біздің кейіпкерімізге бұл сұрақ өте ауыр тиіп жатыр. Ауыр тиеді, ауыр тиеді. Егер ол ауыр тимесе де, егер ол санасыз болса. Саналы енді айтып отырмын ғой, жаңа адекватты емес бір мінезінде ондай жоқ. Ну, көп нәрсе айтылды, көп нәрсе жүргізілді. Мен бірақ құпияны бұл жерде аша алмаймын. Бірақ та менің өзімнің психолог маман ретінде әрі қарай баласын бағып, жұмыс жасап, бір жерден бұлай айтатын болсақ, тесіп шығатын түрі бар Гүлнардың. Енді ол деген мен оған сенімдімін. Себебі өмірге деген құштарлығы сондай бір импульсті мен көрдім. Қара қатын қолтық шаш болып танылған тараздық келіншек бүгін көз алдарыңызда трансформацияға ұшырап жатыр. Жарнамадан соң жұмыла жиылған жұмыстың жемісін бірге көрейік. Сұмпайы тиктогы мен сұмпайы қылығы арқылы әлеу желіде жарқ еткен қара қатын дәл бүгін астарлы ақиқаттың арқасында жаңа образға кеңілмекші. Сіз бен бізді таң қалдыру үшін талай маман Гүлнармен қоян қолтық жұмыс жасаған болатын. Студияға стилист Айнұр Рысбек пен шаштараз Шахриза Шакрованы шақырамыз. Бүгін кейіпкеріміздің сыртқы болмысын өзгертуге атсалысқан мамандар Айнура мен Шахриза бүгін біздің студиямызға келіп отыр. Қошеметтерімізді аямайық. Шын айтқан кезде ең алдымен мен өз атымнан Астарлы Ақиқаттың редакциясының атына сіздерге зор алғысымды білдіргім келіп тұр. Өйткені біздің кейіпкерімізбен осындай қысқа ғана уақыт аралығында менің ойымша үлкен зор еңбек атқарылды. Тағы да рахмет. Гүлнар өте әдемі қыз. Поэтому біз жұмыс өткізген кезде именно соның характерін нелерін көрсеткіміз келді. Яғни сіз стиль таңдаған кезде ең алдымен адамның мінезі, ішкі құрылысын, иә, соның бәрін ептеп, сонымен оған қарама-қарсы өте қызық, өте қызық болып тұр, я шын мәнінде қалай біздің кейіпкеріміз өзгеруі мүмкін. Шахриза, расскажи, пожалуйста, какую работу вы проделали с нашей героиней? Всем добрый день, я очень рада присутствовать на этой программе. Мне было очень приятно поработать с героиней нашей. Вот. Частое явление, когда наши азиатки красятся в черный цвет бытовыми такими красками, и мы всегда говорим о том, что нужно переходить в более светлые тона, потому что тон кожи не позволяет носить темные цвета. Вот, поэтому мы перевели нашу героиню в более светлый тон, который очень хорошо освежил кожу, который дал какое-то внутреннее сияние, глаза засияли у нее. Ну, в принципе, я думаю, что вы сейчас увидите. Шахриза, бізге сәл-сәл, мінекей, құпияны ашқан сияқты. Өзгеру барысының қалай өткенін қазір бізде көрейік. Қайда кетесің? Әжетке. Масаған, күшті жүр ғой, киім алуға келдік пе, не? Көреміз. Күшті ғой. Менің ойымша мына кісіні кішкене өзгерту керек, кішкене емес, даже 100%.
өзгертіп, потому что уже көрімендер оны бір образда көріп-көріп уже үйреніп қалған. Поэтому қазірша біз образы дегенде сол образын сәйкес, чем кардинально изменить ее хочу. Неше түрлі көйлектер бар, бірақ мен мойымша мына көйлектер... Мына көйлек. Фасоны жақсы сияқты, бірақ түсі біздің қызымызға келмей тұр. Осы ұнайды, ол әдемі күшті. Жақсы болып тұр, бірақ все-таки шалбарын көйлек. Әдемі. Осын алайыз, осын. Қалай. И макияж вот классный был. Вот прям просится каре вот такой, да? Апа, халай. Жақсы, рахмет. Посмотрите, здесь черный цвет, красили бытовой краской, да, обычной. Вот. Мы здесь подкорректируем обязательно форму, потому что нету формы, хочется, чтобы они лежали более красиво, интересно. Вот. И поменяем цвет волос, сделаем его чуть светлее, для того, чтобы цвет кожи начал сиять, потому что у нас азиатский тип кожи, желтоватый немного, и очень важно, чтобы были светлые оттенки у лица, тогда играют и цвет глаз, и цвет кожи, и человек смотрится моложе. Как раз у нас есть цель сделать нашу героиню моложе, интересней. Вот, и привлекательней, так сказать. Угу. Фабрика успешных парикмахеров. Манеке Шахриза бүгін біздің студиямызда. Қошеметтеріңіз. Өзге шашын бұқысқа, шашын таралмаған сияқты, шашын боя деп. Сонымен бар, асады шаш таразға бар, өзгерттім, жаңа. Бояттым, шашын бұқысқарттым. Мы уже заканчиваем, мы смыли краситель, и остались последние штрихи, осталось уложить и сделать красивую укладку и показать нашей героине ее новый цвет волос. Ай, қандай қызық! Біздің Гүлнәріміз қандай болды екен деген сұрақ барлығымызда мазалап тұрған сияқты. Бірақ кейіпкеріміз қазір мінекей дайындық үстінде, бірер секундтардан кейін шығады студияға. Апа, сізден сұрағым келіп тұр. Жалпы қызыңызға киімді кім таңдайтын? Өзі таңдайтын. Өзі. Мен әперген жақтырмайды. Ой, это не модно, бұл бұрынғы ескі заман деп өзі таңдайды. Ал сіз қандай киімдерді өзіңіз жақсы көресіз? Қандай кең бе? Конечно, кең, ұзын, чтобы ашық-шашық болмасын. Фигурасын көрсетіп тұрса ше? Ой, бұл керек емес. Ал шашы қазір аппақ болып шықса, қалай? О, конечно, жақсы. Ұрсас па, әлде? Ұрспаймын, әлде. Ұрспайсыз ғой. Апамыздың ақ батасын алдық, ендеше сіздердің зор шапалақтарыңызбен студиямызға өзгерген, жаңарған, жаңа өмірге қадам басқа ұлтырған Гүлнәрді шақырамын. Адам сенгісіз шын айтқан кезде... Өз қызымды танымай қалдым қызым. Я, апа, ең алдын өзімізден сұрағым келіп тұр. Бұл кім? Кім біздің студиямызға кірген? Өз қызымды сенгісіне танымай қалдым. Танымай тұрсыз ба? Танымай қалдым. Гүлнәр, дауыстап мен ғой деп айтшы, мамаң танымай жат. Мен ғой. Мен ғой, десе. Мен ғой, мама деп. Мен. Біздің сарапшыларымыз танып тұрмай екен, Гүлнәр. Танып тұрмай. Айтайын ба, кімге ұқсайды? Жазира Жамбот
ага, әпкелеріміз бар ғой, Жазира тәтеге ұқсап кетіп тұр қазір. Иә, қазір бізді көріп отырған болса. Менің бір қуанар жағдай, екеуміз бірдей костюм киіп алдық, бірдей цветті. Бердалаға, сіз не дейсіз? Өте әдемі, мына ат жараспайды мына қызға. Иә, шұғыл түрде өзгерту керек. Иә. Енді мүлдем басқаша болды ғой. Иә, суретші ретінде айтамын, 5+. Өте жақсы. Гүлнар, қалай жағдай? Жақсы жағдай. Шын айтқан кезде сенің жүрісің де, өзің де бәрі өзгеріпті. Иә, бәрі өзгерді. Иә, өзгердім. Жаңа ойымда барлығы өзгерді, өзімді жақсы сезініп тұрмын да. Осы кейіптегі Гүлнарды қабылдауың қалай? Иә, жақсы, күшті. Шашың, мынау киімің. Бәрі керемет. Ыңғайлы ма, ыңғайсыздау болып тұр ма біраз? Біраз кішкене ыңғайсыз, бірақ енді. Үйреніп кетемін ғой десең. Иә. Айнұр, өзіңнен сұрағым келіп тұр. Неге дәл осындай образ таңдалды? Қызыл түс, мұндағы жалпы киімінің де принті ерекше сияқты. Мұның бәрінде де бір сыр бар ғой. Ондай сыр жоқ та, бірақ балалы ана болған мен киім кішкене ыңғайлы болсын деп ойлағам. Қазіргі трендте мом деген джинсылар жақсы қалаға кіріп тұр. Сол үшін кішкене мододан да қалмайтын қыз болсын да, бірақ баламен жүргенде де ыңғайлы болатын да. Сол үшін именно джинсовый образды таңдадық та. Қызыл түс өзі цветотипінен қыс болып тұрғаннан кейін қызыл түс өте жақсы ашады. Сол үшін именно қызыл жакет таңдадық. Жақсы. Футболканың принті, енді бұл қыздың жүрегі өте үлкен. Жүрек үлкен, кең жүректі білдіреді ғой, иә? Сол үшін сол именно жүрекпен болған принті алдық. Я сейчас чувствую прям, что сыпятся комментарии и спрашивают, как называется прическа, как называется цвет волос. Ну, цвет относится к теплым направлениям, то есть это не холодное. Опять же, хочу повторить, что азиатская внешность – это желтый тип кожи, да, то есть желтый оттенок, и очень важно не уходить сильно холодной, то есть это должны быть либо нейтральные, либо теплые оттенки. Здесь, в принципе, мы видим какой-то теплый шоколад с какой-то карамелью. Форма стрижки, в принципе, она сейчас актуальная. Очень, и по мне можно увидеть, то есть она очень удобная. Может и собрать, и распустить, ее собрать, распустить, да. Особенно если этот цвет сейчас накрутить в какие-то красивые, интересные волны небрежные, то цвет заиграет вообще по-другому. И форма удобна как и собрать, так и распустить. Поэтому данная длина подходит очень многим. Гүлнар, енді шашыңды сөйтіп қойсайшы. Бүгін біздің студиямызға стилист Илайда келіп отыр. Біздің кейіпкеріміздің өзгеруін сен қалай бағалайсың? Гүлнар, я на самом деле узнал недавно. Я посмотрел всю ее историю, как она ведет контент. И, честно, я хочу начать вот прям стоя поаплодировать Гүлнара. Честно, я прям в восторге. А знаете, почему она популярная стала? Потому что она не постеснялась показать народу всему. Вот какая я есть, Гүлнара. Я живу в таких условиях. Я живу, я ем вот это. За рекламу я купила курицу. За рекламу я купила это. Понимаете, простота, ее простота это и притягивает народ. Потому что большинство населения нашего народа живут именно в таких условиях. Сейчас, вот сейчас ближе к образу, да? Қаптаған фейктердің арасында өзінің шынайылығымен барлығын басып озды. Она показала свою настоящую. Сейчас много фальши. Қазір гламур дегеніміз сәннен кетіп жатыр. На самом деле, всем людям надоела вот эта прекрасная жизнь в Инстаграме. Мы хотим видеть народ простой, настоящую. Скажи, пожалуйста, что ты можешь сказать по образу? Прошу прощения, да, уважаемые коллеги, но мне образ не понравился, потому что она стала обычной. Я не помню, нету этой Гүлнары, которую я видел. Знаете, она смелая, она дерзкая. Честно, она стала обычная, как, вот, как и все. То есть сейчас ты считаешь, мне что она потеряла изюминку, да, свою? Она потеряла свою изюминку. Где вот, ей некомфортно, она сидит некомфортно. Где вот эта дерзкая Гүлнара, которая «Ай-бай!» кричит? Где она? Я не думаю, что она в таком образе будет кричать там. Она вернется в этот аул свой. Поверьте, она так не будет одеваться. Но у нас и была задача не оставить ее, какой да, она была, она а показать, будет. Какая она может быть другая. Она может быть другой, поверьте. Но нам нужно, наша задача помочь ей этот контент продвигать.
чтобы она еще стала более интереснее, чтобы она своим образом цепляла народ. А вот это все мишура, знаете. Келісесіздер ме, қымбатты сарапшылар? Білмір, сіз қалай ойлайсыз? Бердалаға. Бұл жерде былай ғой. Қыздарға рахмет. Мына қысқа уақытта, мына үнімнің айтып отырған істеу мүмкін емес. Ол жаңағы біраз уақыт керек, оны ойлану керек. Қандай-қандай жаңағы сатымен бір күні мынандай болса, бір күні мынандай киіммен шығу керек деген, ол үлкен бір жұмыс. Бұл дегеніміз нәтиже. Бұл астарлы ақиқаттың нәтижесі, егер біле білсе. Осы бағдарламадан кейін саған талай адамдар реклама істеп берсін деп ақшасын беретін болады. Мынаншы сен өз кселок звезда болады, Құдай қаласа. Мен оған сенем, сондықтан да әрқашанда қолдап көмектесуге дайымын. Мынандай образым қалай болады деп жеке сұрақтарың болатын болса, қоя беруге болады, барынша көмектесуге тырысам. Жақсы. Ал Гүлмира, сіз не ойлайды екенсіз? Өткен бағдарламамызда есімде андай жабысып қалғанды киме, үйтіп билеме деп айтқан едің. Иә, негізінде мен әлде илайдың сөзімен келісесің бе? Шын мәнінде өзінің бір индивидтік, бір ерекше образын жоғалтып алып отыр ма? Бұл жай ғана енді бастап келе жатыр ғой. Бір дестен сахналық киім дегенде мысалға мынау билегенге ыңғайлы. Екен ал киімдерін көрді мен бұдан алдыңғы. Тырысқан кішкене андай көрініп атырда барлығы. Мынау мысалға жабыңқы, әдемі қазір билегенге мысалға ыңғайлы болады. Одан кейін жаңағы жаман сөздерге ермен, мен сияқты рахмет, Алла разы болсын деп лайкын басып кетеді. Сонда сенің өмірің міні болады. Шын айтам, айтады ғой, ана елемеген адамды ешкім қарамайды да, уақытын бөліп қарамайды. А егер де сен озып атсын ба, значит, ол сені қарайды, уақытын бөліп. Жаман жазады, бірақ көреді ғой сонда да. Иә, екен өзіне олай жасалмайды. Иә, екен олардың қолдарына келмейді ондай. Скажу одно, некрасивых женщин нет. Есть недоспонсированные. Согласитесь? Деньги. Всем нужны деньги. Нужно доспонсировать. Сейчас я просто хочу показать один образ. Я буквально за час сюда заездом сделал одно интересный образ. Ну, не знаю, если ты выйдешь в таком образе. Как любопытно. Я просто хочу показать. Гүлнар, Илай саған, жасаған, таңдаған образы бар екен. Да, просто хочу дерзкий один образ показать. Ну, я надеюсь. Қалай? Гүлнара, дайынсың ба? Если вы разрешите, ендеше сөзді іспен дәлелдеймін деген Илай мен Гүлнарды біз студияның сыртына шығуға, дайындалуға рұқсат берейік. Бізде шағын ғана жарнама, одан кейін біз Илайдың көзқарасындағы жаңарған Гүлнарды бірге көретін боламыз. Ендеше арнамыздан алыстамаңыздар. Шашлаққа бақмен танылған тиктокердің құлпырылының көәсі болу отырмыз. Тірсегіне түскен шашына жан беріп, киім үлгісін таңдадық. Әтседе бұл образға Илай, Иланбай, Айнұр Рысбектің таңдаған киім үлгісін құптамады. Талай әншіні киіндіріп жүрген жас стилист Гүлнарды қалай көреді? Дәл қазір бірге білетін боламыз. Ендіше студияға Илай мен оның жаңа моделі Гүлнарды қошеметпен шақырайық. Апау, қалай? Қызыңыз қалай? Мен грузиндік дизайнерлерім көмектесті. Ерекше тігеді көйлектерді. Осы көйлек ол бір рет қана тігіледі, бір адам ғана. Яғни түптің сұқасы дейсің ғой, е? Ерекшелік. Сондықтан мен айтатын нем бар, да? Ее красота в простоте.
Чем проще она будет одета, но с какой-то фишечкой, она будет интереснее, понимаете? Минимализм, но она эффектная должна, понимаете, быть. Я всегда работаю так, чтобы она свободная была, она свободная. Она дерзкая. Гульна, черный цвет. Бір тұрып көрсетіңізші, қалай сізге? Черный цвет – это классический черный цвет. Вау, вау. Вот, и я ее увидел именно вот так. Именно так. Окей. Наши аплодисменты. Огромное спасибо. Айнур, енді сіздің пікіріңізді сұрамасам болмайды. Мне очень нравится образ, но я не хочу сказать, что... Мы где-то идем в одном направлении. С нашей стороны это было показать именно практичность образа и яркость. Здесь действительно очень дерзкая, подчеркивает ее характер. Поэтому мне образ нравится. Нравится, конечно. Шахриза, ваше мнение? Во-первых, подчеркнули цвет волос. Спасибо большое, потому что с красным пиджаком, мне кажется, он как-то слился. Поэтому мне очень нравится контраст. Есть контраст, мне очень нравится. Қазақта сары уайымының белгісі, қызыл болса жаңағы оттың күннің белгісі, жаңағы жасыл болса жастықтың белгісі. Білесі ба? Сондықтан, мына, бұл бізге қайғының белгісі болып есептелді, қара, бәрлігі қара болып кетсе. Сондықтан, араластыру керек. Гүлнар, өзіне қалай енді, мінекей Айнұрдың сізге таңдап берген киімдері, мінекей қазіргі көйлегіңіз, қайсында бір ыңғайлы өзіңізді жақсы сезінесі? Негіз екеуі де жақсы. Енді анау бұлай билеп, жаңа еркін жүргенге жақсы да. Қайсы? Шалбар. Біріншісі ма? Джинсы, е? Алына көлікпен жаңа вечеринка, бір тойға барғанда болмаса. Ата ыңғайсы да жүргенге. Бұлай жақсы екеуі де. Тойға кеп барар медіңіз? Әлде қош дейсіз ба мынау? Не бір түрлі деп тұрған жоқсы ба қалай? Жоқ, кеп баратын едім. Баратын едіңіз, е? Рахмет екеуіне де. Айнұр, менің білуімше, біздің таңдаған образдарымыз мұнымен шектелмейді, өйткені нәзік жанды, Гүлнарды сіз тағы да бір қырынан байқап, біліп, танытуға дайын сияқты, солай ғой. Ендіше тағы да бір қошеметпен Айнұрдың біздің кейіпкеріміз Гүлнар үшін таңдаған тағы бір соңғы образының куәсі болайық. Біздің сарапшыларымыздың ішінде Гүлнармен тағы да қоян қолтық жұмыс жасаған Гүлмира бүгін біздің студиямызға келіп отыр. Тағы да қошеметімізді танытайық, е? Дружба, дружба, служба, служба дейді. Бірақ бейті сөйлескенде жақсы сөйлесе берем, бірақ ана үйреткен кезде анды, өзім бір анды. Үйрен амай кеткен кезде, дік бөтетін бір, не мінезім барды. Кешірім сұрайым, афа. Үйренсін деп атқаным ғой ол. Жаманшы тілімен құдай сақтасын, наоборот, үйрет батырым. Бірақ арасында кетіп қалды енді, кешірім сұрайым. Көрейікші, көрейікші, не туралы әңгіме болып жатыр екен, жалпы биге деген дайындықтың қалай болғанын. Экранға назар аударуларыңызды сұраймын. Қалайсыз? Қарағатын дейін ба, Гүлнар да дейін ба, қалымыз қалай? Өзгеріп кетсіз ғой, әдем өп кетсіз. Дайынсыз ба? Дайын ба? Барын дүйреті, менің профи бейш емесін. Е? Шо, кеттік ал. Қараңыз, мен беттен кезде мұна қара кетімді бұлайынан жасайды. Е, кет, бірінші солға. Бол, бол, бағым бол. Жоқ. Бұны басталды дейсің ғой? Бұл сасымы сламбей, кән дұрсап беліңіз. Қате? Менің сүйген жарым бол. Жарым бол. Кальцо типа, кальцо. Солға, оңға. Солға мән. Мамау! Кішкене дайындық керек. Қазір білмей атқан екен нетіп тұрған, неге дайын жатта баса, менің әнді скачет кеткеміз, тіркеу аламыз соттыңызға, одан кейін дайындаламыз. Сонымен біздің хореограф болып кеткен әншіміз не дейді екен? Негізінде мен профи беш емеспін,
негізі мамандығым эстрадный вокал. Мен әншімін негізінде. Дәл осы жоба үшін хореограф болдың ғой енді. Иә, просто андай әндер ұнап қалама, сөйді ойдан құрап кете берем, өзіне шыға берді, ана аталарым қосып кете ма десең, ойлап айтамын. Просто білмеймін, жалпы билеу үшін де пластика керек, иә? Әрине, әрине. Синхронность керек, ритм керек, обязательно ритм керек. Басынан бақай шағына дейін өзгеріске ұшыраған Гүлнәрдің соңғы образы қалды. Жарнамадан соң тағы да жандана түскен қарақатынды бірге көрейік. Жастағы Гүлнәр Күлекова көз алдымызда қайта түлеп жатқандай. Еліміздің сәнгер мамандары білек сыбана кірісіп, қара қатының бұрынғы болмысын бұлыңғыр қылып, болашағына жарқын бағдар бермекші. Эфирде Астарлы Ахаттың жаңа маусымы және біз жалғастырамыз. Ал қазір зор құрметпен студияға Гүлнәрді шақырамын. Қаншама киім ауыстыруға тура келіп жатыр. Бүгін бірінші рет киіп тұрсың бе? Мұндай. Каблукты? Каблукты бүгін бірінші рет. Бірінші рет тігішін шын айтқан кезде өте жақсы жүрісің. Кәне кіртесші маған? Қанша сантиметр саған? Тұла мені күндей. Қиын, қиын. Бірақ, мінекі каблукпен жүрген кезде, бізге тиянақтылық керек. Яғни сен өзіңнің омыртқа жотаңды тік ұстауың керек. Ол өте маңызды. Әйтпесем, теңселіп, тепе-теңдікті жоғалсаң, аюға құсап жүресің. Ал модельдер, білесің ғой, денесін тік. Мен өнді осы студияда талай жүріп, әбден үйреніп алдым. Жүр мен сені, ана жаққа шығарып салайын. Содан кейін аяғымызды қалай өзі бір-біріне илай. Покажи, пожалуйста, у тебя лучше получается. Мастер-класс илайдан. Сен бір түрлі қимыл жасадың ғой? Жоқ, жоқ, я просто хотел посмотреть пропорции тела. Мне очень классный образ, кстати, круто. Но пропорции тела хотелось бы заправить, да? Хочется? Может, брючки, кажется, большие, что ли? Нет, нет, нет. Здесь у нас именно пропорция келсек, үстіңгі жағымыз аяққа сәйкес келмейді. Сол үшін аяқ жағы мен үстіңгі жағымның гармонирует ету үшін майканы шығарып қойдым. Бізге бір қонаққа шығатындай, или тойға баратындай образ таңдау керек еді. Біздің әйелдеріміз неменеге үйренген? Шылтыр болса, жылтыр тастар болса. И ең фишка, біздің тойлардың фишкасы, 70%-ді әйелдер бәрі көк түсті көйлектері еді. Көк түсті көйлектер, иә, шын мәнінде. Қазақ той біз көк түссіз өтпейді. Иә, Күлмәш апай, көк көйлегіңіз бар ма тойға кетін? И көйлек несінен кішкене кетейін деген. Именно брючный костюм болсын. Именно костюм шалбар, потому что бойды да ұзартады. Айтты, бойын ұзартты осы кеймен деп. Мен де бір ұзарып алым керек еді, қандай еңгізі бар. Үш образдың қайсы сенің табиғатыңа жақын? Мен де келісем, барлығы да ұнады маған да, жақсы да. Бірақ маған да бірінші стил ұнады маған өзімді. Өзімді жеңіл сезінімді. Маған да каблок ұнамайды да. Үнемі кроссовка жайтабымен жүрем. Сондықтан маған біріншісі ұнады. Үйреніп кетеді.
Үйреніп кетеді, іштен кетпейді. Жүрген жақсы да, бірақ мұналармен де үйренуге болады енді. Сыртқы болмысты өзгерту мүмкін. Иә, осындай бағдарламаға келіп жатсаң, осындай білікті мамандар атсалысып жатса, бірақ адамның ішкі жан дүниесі бар. Адамда барлығы да сұлу болуы қажет дейміз ғой. Тәні, жаны, ең басы ойы. Енді сен іштей өзгеруге дайынсың ба? Немесе осы бағдарламалардан кейін қандай да бір әсер алдың ба? Бөлісші бізбен. Иә, енді ішкі жан дүниемде өзгеріп жатыр. Қуанып жатырмын осы бәрілеріңізге алғысым шексіз. Осылай маған көмектесіп, уақыттарыңызды бөліп, мені жақсы жақпен жаңа елге көрсетіп жатсыздар. Сол болашақта өзім де сол жақсы жағынан киімімді, жаңа мінезімді, жаңа жүріс-тұрысымды өзгертуге тырысамын. Сол бәрілеріңізге рахмет. Ауылға қайтқан бойда не істейсің? Қандай жоспарың бар? Әлі жоспар құрған жоқпын. Барғанда көремін ғой. Барғанда осының барлығын шешіп, тастап, шифонерге салып қой, бұл шаң басып жатпасын? Жоқ, шаң баспайды. Киіммен енді өзің, өзгересің ғой. Өзгерем өз. Оқу, білім. Осы жолды таңдасаң, менің ойымша көп рухани азық жинап, өсесің, өркендейсің, міндетті түрде. Біз тілектеспіз, солай ғой. Қараңғылықты қарғай бергенше, әлсіз болса да шам жақ деген даналық бар. Қара қатынның қисынсыз видеоларын сынай бергенше, Гүлнәрдің сапалы, саналы ғұмыр сүруіне азда болса үлес қосайық. Біреуді өшіргеннен көрі өсір, жетесіз дегеннен көрі жеткіз. Ой салу бізден, қабылдау сізден. Бағдарламаны Гүлмира Әзбасханованың әнімен аяқтаймыз. Сау болыңыздар!